Саламатсыздар ма отырыңыздар? Yani бүгінгі өтетін тақырыбымыз ол бізге көмекші процестердің бір түрі сүзу процесі. Yani biz білеміз, бізде негізгі процестен кейін көмекші процеске өтеді, ол бізде қоюландыру, сүзу, кептіру процестері. Қоюландыру өтті, енді бізде қалған сүзу процесі. Сүзу процесі дегеніміз не? Yani сүзу процесі дегеніміз бұл негізгі көмекші процестердің басты рөлін атқаратын бір процестердің бірі болып табылады. Yani қоюландыруда біз айтамыз, бұл болса бір кеннің құрамынан 10-15-20% ғана кеннің суы ғана алынады деп. Ал сүзу процесінде бізде 60% пен 80-85% аралығында кеннің құрамындағы су мөлшері кетеді екен. Yani біз білеміз, кеннің құрамындағы су мөлшері, артық су мөлшерін бізде көмекші процесс ретінде алу. Yani бізде не үшін кеннің құрамынан су мөлшерін алып өйткені бізде ол перевозка, яғни тасу кезінде өте көп қиындықтар туғызуы мүмкін және қымбатшылыққа түсуі мүмкін. Және де ол келесі процесс, яғни балқыту, мезолотқа жіберетін кезде құрамында су мөлшері ол артық болып саналынады. Сондықтан біз оны дайын күйде кептіріп, суын арылту мақсатында қолданамыз. Енді сүзу процесінде бізде неше өнім алынады? Екі өнім алынады, фильтрат және кеп. Кеп дегеніміз уже құрамында суы алынып тастаған, уже 80% суы жоқ, кенді айтамыз уже кепкен. А фильтрат дегеніміз ол артық су. Енді қараңыздар, бізде сүзу процесі кезінде екі түрлі машина қолданылады екен. Ол вакуум, барабанды вакуум сүзгіштер. Yani міне сіздерде. Енді осы жерде шамалы жұмыс принципін түсіндіріп өтіп кетейін. Біз білеміз, қоюландыруға кетеді бірінші, одан кейін басқада бізге сүзу процесіне түседі. Yani қоюландыруда келген өнім, міне көріп тұрсыздар, сіздер трубамен белгілеп тұр. Осы труба арқылы сүзу процесінің вакуум сүзгіштеріне кеп түседі екен. Яғни мына жерде бізде қоюландырудан шыққан өнім кеп түседі. Мынау бізде ванна. Ванна қалыпты бір жағдайда қозғалмалы күйде болады. Яғни қоюландырудан келген өнім ваннаға түседі. Ванна қалыпты бір жағдайда қозғалып тұрады. Мынау бізде барабанды сүзгіш, яғни барабанды сүзгіш домалап, ол бізде сағат тілімен ақырын айналып тұрады екен. Енді қараңыздар, келген кен, яғни қоюландыруда түскен кен, ваннаға түскеннен кейін, мынау барабанды сүзгіштерге қалай жұмыс істеу принцип қалай? Бізде мына астыңғы бөлік көріп тұрсыздар ғой, 4 пунктке бөліп тастаған сіздерді машинаны. Сонда А және Г бөлігі бізде қандай немен? Яғни сору арқылы, яғни вакуумный процеспен жұмыс жасайды. Сүзу, яғни вакуум арқылы бізде сору арқылы ваннада жатқан кендердің барлығы мына барабанды фильтрдің астыңғы бөлігіне жабысады екен. Бұл жерде бізде сетка орналасқан. Сетка бізде темірден немесе синтетикалық материалдармен жасалады екен. Осы синтетикалық немесе темірден жасалған сеткаға кеніміз жабысады да, қалған бөлігі бізде су, яғни фильтрат, өзі арнайы су жинағыш машинаның құрылғысына кетеді екен. Яғни бұл осы астыңғы бөлік сағат тілмен айналып кеткенше вакуумный процеспен жұмыс жасайды екен. Одан кейін мысалы бұл бөлігіне келген кезде бізде бұл жерде үрлеу, яғни үрлеу процесімен жұмыс жасайды. Бұл жерде кептіру. Үрлеу процесімен жұмыс жасаған кезде жаңағы жабысқан сіздердің кендеріңіз мына жерге жабысқан кен, үрлеу процесі арқылы бірінші кеніміз біздің шамалы босайды екен, жаңағы жабысқан кен материалға синтетикалық немесе темірден жасалған материал. Содан босайды, және де кеннің құрамынан тағы да біршама жаңағы суы алынады екен. Яғни осы бір жаңағы 4-тен 1 бөлігі ғана сондай процеспен, жаңағы кептіру процесімен жұмыс жасайды. Келесі бізде Б, яғни 4-ші бөлігі, Б бөлігі бізде, яғни ол уже кепті түсіру, яғни кепкен өнімді түсірумен жұмыс жасайды. Бұл жерде бізде арнайы өзі қырғыш, яғни пышақ сияқты қырғышы бар болады. Сол мысалы айналып
кеп кыргызга келген кезде сиздердин кепкен өнүмдөрүңүз жанагы шамал босаган деп айтайық, сол өніміміз кыргыздар аркылы, яғни түседі, келесі бізде кептіру процесіне кеткен. Яғни бұл машинаның бір жақсысы, екі түрлі жағдайда жұмыс жасайды. Ол бізде кептіру және жоқ, мысалы бұл бөлігі кептіру ғой, ал астыңғы бөлігі бізде ол вакуумный процесс, яғни соғу процесімен жұмыс жасайды. Енді келесі түрі бізде ол дискалы сүзгіш, яғни бұл да жаңағы сүзу процесінде қолданылатын машинаның бір түрі болып табылады. Бұл жерде машина қалай жұмыс жасайды? Қараңыздар, тоже ваннасы болады, яғни қоюландырдан келіп түсетін кеннің арнайы ваннасы. Ал бұл жерде машинаның бар айырмашылығы тура сол машина сияқты сағат тілмен жасайды. Астыңғы бөлігі де бізде, яғни сору, мына бөлігі бізде кептіру, мына жақта бізде уже жаңағы кекті қабылдау бөлігі болып жұмыс жасайды. Енді қараңыздар, бар айырмашылығы бұл жерде диска орналастырылады тек қана. Міне көріп тұрсыздар ма? Яғни мынау ванночка, міне сіздерде мынау сіздердің дискаларыңыз машинаның, яғни әр машина айналып келіп дискаға түскен кезде, бірінші ваннаға түскен кезде бізде машина қандай немен? Сору, вакуумный процесспен жұмыс жасайды. Уже ванночкада шығып, келесі бөлігіне кеткен кезде бізден қайтадан үрлеу, кептіру процесімен жұмыс жасайды екен. Одан кейін бізде уже жаңағы кек қабылдағыш немесе кекті алу үшін арнайы қырғыш немесе ұшақ дейміз, соған керек. Сол кезде бізде бұл кезде бір несі міне былай айналады, яғни сіздің жаңа қырғышыңыз дискадан түсіріп отырады, яғни қырғыштың басы мынандай болып келеді міне сіздерде. Яғни міне былай түсініп тұрсыздар ма? Сонда келген кезде дискадан былай түсіріп отырады сіздерді кекті. Түсінікті ғой, бар айырмашылығы осы ғана сіздерде. Яғни бұл дискалы, анау барабанды сүзгіш машиналары болып табылады. Екі түрлі машина жазып алыңыздар, сүзу процесінде барабанды және дискалы сүзу машиналары қолданылады. Мысалға бізде бүйтіп айтады, қоюландыру процесі кезінде қандай машина қолданады дегенде сіздер қоюландырғыш, сосын машинаның түрін қалай? П-30 машинасы қолданылады деп айтамыз. Ал сүзгіштерде, яғни сүзу процесінде сүзгіш машиналар қолданылады. Ол бізде барабанды және дискалы сүзгіш машиналар деп айтасыздар. Түсінікті ғой, Яғни қараңыз, жаңа айтып кеткенде сүзу машинасында, яғни біз айтып кеттік, жаңа сіздерге айтмай, синтетикалық немесе темірден жасалған сеткалы материалдар қолданылады. Екі машинада да сондай материал қолданылады. Біз білеміз, негізі елу кезінде де сіздерде синтетикалық машина қолданылады, синтетикалық маталар қолданылады білесіздер, Сабақ түсінікті ғой, яғни тапсырма орындайды. Бұл жерде сәйкестелерді дискалы сүзгіш үстіне мәселе. Электросүзгішті шеттегі ішіне барабанды астындағы шетіндегісі. Яғни бар қолданатын өзі үш сүзгіш. Электросүзгіш, яғни шаң ұстағыштарды біз негізі көбінесе кептіру процесінде қолданамыз, бірақ уақытыға өтіп кеткен кезде осыны сүзгіштерге қосуға болады. Яғни біз білеміз, уже кептіру барысында бізде шаң пайда болады. Ал шаңды жерде жұмыс істеу өте ағзаға зиян болғандықтан бізде шаң ұстағыш машиналар қолданылады. Енді ребус шешейік. Пульт қой, пульт. Валют нейді шатыр? Нейді. Айта қой насылды. Пульт ба. Велосипед, ай, балық, кактус, олу,
vakumda filtr süzgüçleri barabandı. Келесі қараңыздар, сүзу дегенімізде, яғни мына жерге сіздер ответini жазып отыруларыңыз керек. Кім шығарды? Abi süzüde neşe bölüm alır dinlemesi. Bölüm alır pratik. Hani tek diğeriniz ne şeyini yok. Tek diğeriniz o gittirgenin. Filtre olan su. Hani süzü dediğimizde katı zata suda sida kalır. Saksan oldu. Қатты затта Katı zaten suda sida kalır. Filtrat artık su. Onun baytı fabrikalarında qanday süzgüçler қолданылады? Дискада және барабанда. Hani filtrat dediğimiz artık su. қазір. Қайсыны? Filtrat. Süzüge қолданылатын аппараттар не деп аталады? Süzгіштер. Barabani vakum süzgüçün şey bölüm. Üçe bölüm. Neden? Baraban, varsa Жоқ. Дұрыс. Сыртқы және ішкі. Артық қысым мен süzgüçler, пресс süzgüçler. Süzгіштер vakum шамасы нешеге тең болады? Когда бигулик ага дейді. Пресс süzгіштер не үшін қолданылады? Сол жерде Жаңағы қысым қатты болатын. қысым арқылы артық суды Бөліп алу. яғни білеміз иә, сүзу дегеніміз қатты заттың, яғни киімнің құрамынан артық суды бөліп алу. Бұл айтқанда қысқаша иә, сүзуде неше өнім алынады ол кезде? Фильтрат пен кеп иә. Сүзуге қолданылатын аппараттар деп сүзгіштерді айтамыз. Фильтрат дегеніміз яғни кеп ол кезде концентрат болса кептірілген, ал фильтрат дегеніміз ол су иә. Артық байыту фабрикаларының қандай сүзгіштер қолданылады ол кезде? Дискалы, барабанды және артық қысыммен істейтін пресс сүзгіштер. Яғни ода күш, яғни пресс сүзгіштердің бір артықшылығы басқа сүзгіштерге қарағанда ода қысым өте қатты болады. Басқа сүзгіштерге қарағанда өте қатты қысыммен жұмыс жасайды. Ол мысалға былай уақыт желімен қарасақ та, мысалға сіздерде вакуум және жаңағы дискалы сүзгіштерде сіздер бір 10 минутта 1 тонна немесе жаңағы жарты тонна киімдеріңізді нететін болсаңыздар, бұлар бір 10 минутта сіздердің 2 есе киімдеріңізді кептіре алады. Түсінікті ғой, иә? Бірақ бұның да өте бір несі бар, бұл қатты шумны, яғни вибрациясы қатты болады жұмыс істеу барысында және шығын жағынан өте бір шығынды машина түрлеріне жатады. Сүзгіштердің вакуум шамасы нешеге тең? Яғни 2-ге пресс сүзгіштер не үшін қолданылады? Жаңағы біз айтайық, қысым арқылы, қатты қысым арқылы киімнің құрамынан суды бөліп алу үшін қолданылады. Так. Енді біз білеміз иә, бими немесе маркировка кестесі біз осыны сабақта жазып жүрдік қой. Шамалы топ бойынша бір неде жазып шығыңдар. Білемін келеді. Бастарыңызда Ben kendisi çalışır.
Білемін, что сүзгішті, сүзгіш не екенін білемін. Сүзгіш не екенін білемін, сіз сүзгіштерді жүргізетін білетін тұғым, сосын не екенін білетін барабанда диск алып. Ал білдім, то, что машина болды ғой, шармен үйренеді. Сол машинаны білдім. Ал еще білгім келеді, сол машина туралы дальше